Қайырлы күн. ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Батыс Қазақстан облысында республикалық маңызы бар тас жолдарды ақылы жасау туралы ұсыныс талқыланды. Республикалық маңызы бар жолға жауапты Қазавтожол ұлттық компаниясының қызметкерлері жаңашылдықты баяндап, ақылы жол үшін тек жүк көліктерін тізгіндеген жүргізушілер ақы төлейді деп бұқара халыққа жаңашылдықты жан-жақты түсіндіріп бақты. Ақылы жолдар тақырыбын арна тілшісі тарқатып берсін. Батыс Қазақстан облысына қарасты Орал Ақтөбе, Орал Саратов пен Самара жолдарында ақы төлету жүйесі талқыланды. Ұлттық компанияның қызметкерлері облыстың жолдары 2-3 санаттағы болғасын ақыны тек жүк көліктерін тізгіндеген жүргізушілер төлейді дейді. Тәулігіне 3000-нан артық жүк көлігі бұл жолға 10-13 тоннаға арналған жолға бұл өте үлкен салмақ залал келтіреді. Қарапайым халық және жүк көліктерінің салдарынан жолдар мысалы тез арада бұзылуы мүмкін. Сол үшін осы жолды қаз қалпында сақтап, халықтың игілігіне жарату үшін біз болашақта осы ақылы жүйені енгізуді ұсынып отырмыз. Ұлттық компания қызметкерлерінің жаңашылдығын мұқият тыңдаған Азамат Мусилов облыстың қандай жолдары Евро 5 стандарттарына сәйкес келеді деп мамандарды сұрақ астына алды және жүргізуші ақылы жолдар бойынша қатынайтын көліктерге арналған жағдай жоқ деп, әжетхана мен жүк көліктері бұзылса, жөндейтін эстакадтың қаншадан асы бар деп сұрады. Оралдық белсенді автожолдың қыста тас жолды қар құрсауынан тазалайтын қанша көлігі барын білмек болып, арнайы көліктің аздығынан жүргізушілердің жолда түрлі машақат тартып жүргенін жеткізді. Здесь нет ни слова об удобстве. Жүк көліктерінің жүргізушілерінен ақы алмас бұрын жолдар Евро 5 стандартына сәйкес келе ме? Мысалы, Орал Саратовқа баратын жолдарды алып қарайық. Жолды қабылдамағанға ұқсайды. Бірақ тас жолда шұңқыр көп. Қазавтожолдың қыста тас жолда қардан тазалайтын қанша көлігі бар? КамАЗ бен Орал секілді. Шекараға дейін жүргізушілер әзер жетеді. Өзім 11 көлікті қардан алып шықтым. Шекарадан өткеннен кейін жолды жақсы тазалап жатқанын көремін. Әзірге мамандар тас жолдар ақылы болған кезде жүргізушілерден қанша ақы төлейтінін анықтайтын тарифті бекітпепті. Қазақстан бойынша жолдарды ақылы жасау үрдісі 2013 жылдан басталды. Қазіргі таңда Нұр-Сұлтан мен Щучинск қаласын жалғайтын бірінші категориялы жол ақылы. Тақтайдай тас жолда қатынау үшін жүргізушілер әрбір шақырым үшін 5 теңгеден басталатын ақы төлейді. Ажар Хамитова, Мирболат Жагипаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Атыраудағы білім инновация лицейінің 2005 жылғы түлектері Африканың Малави еліне барып, ауыз су құдығын қазып берген. Осылайша түлектер мұхит асып, қайырымдылық жасауды жөн көріпті. Атыраудағы әріптесім Аслан Жеңіс түлектердің бірімен кездесіп тілдесті. Өз айтып берсін. Бұл таза ауыз суға қуанған африкалықтардың қуанышты сәті. Олар бұрын тіршіліктерін сол ауылға жақын маңдағы Лас өзенінен алатын еді. Енді бәрі өткен шақта. Лицейді бітірген 45 түлек оларға қуаныш сыйлады. Құдықты орнату оңайға соқпаған көрінеді. 55 метр тереңдікті жарты жылға жуық уақытта қазып бітірген. Қайырымдылықты Африкадан бастаудың өзіндік бір себебі бар, дейді лицей түлегі. Ауыз су мәселесі ауру жағынан да қиыншылық көріп отырған мемлекеттердің бірі. Сол жерде сапармен жүрген сыныптасымыз сол бір ауылдың уәкілімен келісіп, біз сіздерге бір азғантай ұсыныс, қазақ елінің атына азғантай бір көмек берсек деп ұсыныс тастаған. Олар да қуана қабыл алды. Осылайша қайырымдылық жасаған түлектер 20 мыңға жуық тұрғыны бар африкалықтарды таза ауыз сумен қамтамасыз етті. Енді бүгінгі кейіпкер бұл игі істі үрдіске айналдырып, әрі қарай қайырымдылықты жалғастырмақ ниетте. Аслан Жүгінсулық, Әнес Ағандықов, ТДК 42 телеарнасы, Атырау облысынан. Ақтөбе қоқыс дағдарысын бастан кешіруде. Қатты тұрмыстық қалдықтарды шығаруды жүзеге асыратын үш компания жүктемені көтере алмай келеді. Бұл кәсіпорындарда апатты түрде арнайы техника мен жұмыс қолдары жетіспейтіндігіне байланысты болып отыр. Толып кеткен контейнерлер мен жаңа тарифтер туралы тілшіміз баяндап берсін. Мұндай жағымсыз көріністі кез келген аулада, әсіресе Ақтөбе қаласының шеткі аумақтарында байқауға болады. Контейнерлік алаңдарда салақтық белең алған. Толып жатқан бактарға жақын келу іс жүзінде мүмкін емес. Айта кету керек, қоқыс шығару тарифі 2 есеге көтерілгеніне қарамастан қызмет сапасы жақсарған жоқ. Ол көріп атқан жоқпыз, бізде толып мусор, вообще жаз бойы мусор өстіп жатты. Қайта біз қалада болмай оған. Міне енді келіп атырмыз, үй жақ толып тұр.
Күтеген жинап тұру қой, бір күн сайын болмаса, екі күнде бір хотя бы жинау керек енді. Жаңа тарифтер 42 айында бекітілді. Пәтер тұрғындары енді айына адам басына 180 теңгеден төлейді. Жеке секторда қызметтер 200 теңгеге дейін қымбаттады. Бірақ бұл ақша жанар жағармай мен техниканы ұстауға жұмсалатын шығындарды өтемейді. Үш компания қауырт режимде жұмыс жасауда. Қазіргі таңда негізі қала өсіп жатыр. Өзіңіз білесіздер, күнбе-күн жаңа аудандар қосылып жатыр, үйлер салынып жатыр қаншама. Сол үлкен өскен сайын осы үш компанияның күші әлсіреп бара жатыр, жетпейді деген. Шын айтқанда жетпейді, оны тасуға үлгере алмайды. Сондықтан тағы да қосу керек болып жатыр. Қосқаннан кейін және ол қосқаннан кейін ол шығару аралықтары азаятын болады және де қосымша техникалар қосылатын болады. Осылайша Ақтөбедегі қоқыс дағдарысының бітетін түрі көрінбейді. Осыдан 2 жыл бұрын Ақжол ЛТД мен Таза қала компаниялары жабылып қалған болатын. Олардың орнына 10 жаңа оператор келгенімен міндеттерін атқара алмады. Аталмыш кәсіптің шығыны көп болып шықты. Себебі абоненттердің жартысынан астамы қоқыстың шығарылуына ақы төлемейді. Айдана Мәуленқызы, Сұлтан Сағымбаев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. 1000 ПТР тест сынамасын заңсыз жолмен шекарадан Ресейге экспорттамақ болған ел азаматы ұсталды. Экспорттауға тыйым салынған жүктері бар автокөлік құралын Батыс Қазақстан облысы мемлекеттік кірістер департаменті қызметкерлері Сырым шекара бекетінен құрықтады. Жүргізуші Алматыдан Мәскеуге бет алған. Көлік құралын тексеру кезінде 1000 дана ПТР тест сынамасы және 3100 дана медициналық халаттар COVID-19-ға қарсы ПТР тестілері анықталған. Автокөлік құралының жүргізушісіне қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 571-1 бабы, яғни тасымалданатын жүкке тауар көлік жүк құжаттарының болмауы бойынша әкімшілік материал жасалып, қарау үшін сотқа берілді. Екі күнде Оралда 23 қылмыс тіркелді. Бұл құқықтық тәртіп жедел алдын алу шарасы аясында анықталған нәтиже. Шаһардағы заң бұзушылықтарды болдырмау мақсатында ұйымдастырылған іс-шара 30 қарашаға дейін жалғасатын болады. Осы уақыт аралығында тұрғын үйлер, барлық аудандар Орал қаласының полиция басқармасында тізімде тұрған азаматтар тексерілетін болады. Қоғамдық тәртіпті қадағалау және шаһарда өзге де заң бұзушылықтарға жол бермеу тәртіп сақшыларына қойылған басты міндет. Осы мақсатта Орал қаласында 23 қараша мен 30 қараша аралығында арнайы жедел алдын алу шарасы өтті. Бір күннің өзінде 23 қылмыс тіркелген. Оның 9-ы қоғамдық орындарда болса, қалғаны көшеде жасалыпты. Өкініштісі сол, жолдағы өлімге себеп болатын мас күйдегі жүгенсіз жүргізушілер азаймай тұр. Екі тәуліктің ішінде 20-дан астам жүргізуші мас күйінде ұсталды. Барлығы көлікті масаң күйде айдаған. Жыл басынан бері ащы суға тойып алған жүргізушілер 102 жол көлік оқиғасына себепші болды. Ал 14 жүргізуші көлік айдау құқығынан айырылса да темір тұлпарды тізгіндеуін қоймапты. Барлық азаматқа шаралар қолданылатын болады. Расымен мас күйдегі жүргізуші қоғам дерті. Ащы суға тойып алып көлік тізгіндеу ауыр қылмыстар санатында. Жыл басынан бері Орал қаласында 700-ге жуық азамат масаң күйде көлік жүргізген. Ішімдік ішіп, есіріп темір тұлпардың рөліне жармасқан жүргізушілердің санын азайту мақсатында бір апта бойы қала жолдары назарға алынбақ. Ойым бұзбау керек деп ойлаймын, ешқандай өзімде бұзбауға енді бір жол болды тек айдап жүргеніме. Көлік сақтықпен айдауға тырысамын. Барлық ережелерді бұзбауға жол ережесін бұзбауға тырысамын. Екі күннің ішінде бұрын тіркелген 6 қылмыс ашылды. Суық қару ұстап жүрген 13 тұлға қолға түскен. Сонымен қатар 3787 тұрғын жай, 1731 көпқабатты үй, 66 жалға берілетін пәтер аяқтай тексерілді. Жедел алдын алу шарасы 30 қарашаға дейін жалғасатын болады. Мирман Нұрманұлы, Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Өртенген вагоннан 52 жастағы азаматтың денесі табылды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметінің хабарлауынша, оқиға 24 қараша күні болған. Сағат таңғы 4-тер шамасында Бәйтерек ауданы Чесноков ауылының маңындағы далада тұрған вагон өртенген. Өртті сөндіргеннен кейін оқиға орнынан 1968 жылғы Б есімді азаматтың сүйегі табылған. Мәйіт орталық қалалық сот медициналық сараптамаға жіберілген. Өрт техникалық зерттеу тағайындалған. Жәбірленушінің мүрдесі Орал қаласындағы мәйітханаға медициналық сараптама өткізу үшін жолданды, сонымен қатар өрт техникалық сараптама тағайындалды. Қазіргі уақытта осы факті бойынша қылмыстық кодекстің 204-бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды.
Қар тазалау жұмыстары күшейтілген режимде жүргізілуде. Оралда екі күннен бері ақ мамық қылаулап жауыда. Коммуналды қызмет өкілдері қала көшелерін қардан тазалау бойынша екі ауысымда және тәулік бойы жұмыс істеп жатыр. Барлық қала аумағында 100-ден аса жұмысшы, 50-ден астам мамандандырылған техника қар тазалау жұмыстарына тартылған. Күздің ызғарлы қара суығы қыстың қаһарын аласып, теріскеден ызғырық жел соғатын мазасыз шақ басталды. Қарашаның қары қалыңдай түсті. Қаланы тазарту жұмыстары екі ауысымда жүргізілуде, кешкі және түнгі уақытта. Бұл жұмыстарға Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің барлық техникасы тартылған. Қазіргі таңда қала бойынша қар әлі жауып тұр, тоқтамай. Осы қарды тазалау жұмыстарына 67 ауыр техника жұмылдырылып, қазіргі таңда және де 350 адам көше қала көшелерін автомобиль жолдарын және тротуарларды тазалау жұмыстарын қардан тазалау жұмыстарын жүргізуде. Бірінші кезекте ереже бойынша кептеліс болмау үшін қозғалыс өте көп жерлер тазартылады. Одан соң орташа қозғалыс учаскелер, алаңдар, вокзал маңындағы аумақтар қардан тазартылады. Жаяу жүргіншілер бөлігі мен әлеуметтік нысандар аумақтарды тазартуға ерекше көңіл бөлінеді. Қала жолдарының жаяу жүретін бөлігі тайғаққа қарсы материалдармен өңделеді. Ол қар жауа басталғаннан себіледі. Бірінші кезекте көлік қозғалысы үшін ең қауіпті магистралдар мен көшелердің учаскелері, өр және еңіс жолдар, көпірлер, көше қиылыс тарындағы және қоғамдық көлік аялдамаларындағы алаңдар өңделеді. Егер бірінші цикл аяқталғаннан кейін қар жауа берсе, қажетті жұмыстар қайталана береді. Синоптиктер алдағы уақытта да бірнеше күн бойы ауа райының қолайсыз болатынын мәлімдеді. Олардың айтуы бойынша аптаның соңына дейін жауын шашынды ауа райы сақталады. Сақ болыңыздар. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі әзірге осы, ал орыс тілді ақпараттармен әріптесім Сергей Уланов таныстыратын болады. Спасибо, Аркебулан. Здравствуйте, уважаемые телезрители, в эфире дневной выпуск новостей. 143 монополиста хотят повысить тариф. Об этом на брифинге в столице сообщил глава комитета по монополиям Дарбаев. По его словам, пока монополистам было отказано в их просьбе, поэтому в новом году тарифы останутся прежними. Но, как известно, в случае повышения цен на закупаемые товары монополистам разрешено повышать тарифы. Так, если цена на уголь вдруг поднимется, то ТЭЦ может повысить тариф за отопление. Удорожание коммунальных услуг сегодня является главным источником беспокойства казахстанцев и одним из основных мультипликаторов роста цен. Именно эта проблема беспокоит население страны больше всего. Можно сбиться со счета, сколько раз за последние годы повышался тариф на электроэнергию. А следом, как по команде, росли цены на воду, теплоснабжение, услуги и продукты питания. Но, по информации Казпотребнадзора, средства от повышения тарифов идут в карман собственников энергокомпаний, а не на обновление мощностей. Оказывается, выплаты на модернизацию в 80 раз меньше, чем на выплаты дивидендов акционерам. С точки зрения обычного потребителя, вызывают критику и постоянные стенания монополистов по поводу плачевного состояния инфраструктуры, находящейся в их ведении. Сейчас перешли на предельные тарифы во всех сферах естественных монополий, но у монополистов все же сохранится возможность повышать тарифов при увеличении цен на закупаемые ими товары. Как сообщили чиновники, монополисты, как всегда, хотят снова поднять тариф. У нас на сегодня на рассмотрении находится около 143 заявки субъектов сети монополий на утверждение новых тарифов. Заявленный рост был достаточно существенный, но при этом, как я уже обозначил, у нас применяется ряд принципов, по которым мы обеспечиваем обоснованные изменения тарифов. Это эффективность, повышение эффективности инвестиционных программ, прозрачность тарифообразования и корректировка тарифных смет. Все это нам позволяет обеспечить сохранение тарифов для населения в 2021 году на уровне 2020 года. По словам почти всех экономистов, монополии вредны рыночной экономике. Они мешают свободной конкуренции. Они повышают цены и снижают производство, получают необоснованные сверхприбыли и дискриминируют отдельные группы потребителей. Помимо монопольного, есть еще доминирующее положение. Доминирующим субъект признают, если его доля на рынке составляет 50% и более. Монополии, обладая огромными ресурсами, имеют возможность влиять на законодательные и даже судебные решения, используя парламентское лобби и нанимая искушенных в ведении дел адвокатов. Именно поэтому во всех странах с развитой рыночной экономикой существует строжайшее антимонопольное законодательство. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42.
Дорога Уральск-Самара станет платной. Об этом заявили представители «Казавтожол» на общественных слушаниях. Первый платный участок в стране – это Нур-Султан-Щучинск. Там плата взимается со всех видов транспорта, так как дорога относится к первой категории. Кто будет платить, проезжая по дорогам в Западной Казахстанской области, расскажут наши корреспонденты. Эту встречу нельзя назвать общественными слушаниями. Зал был на 95% пустым, а из присутствующих в основном местные чиновники. Тем не менее, разговор состоялся. Как сообщили представители «Казавтожол», к 2025 году в стране должно быть 11 тысяч километров платных дорог. Сюда входят и дороги западного региона, трассы Уральск-Актобе, Уральск-Самара и Уральск-Саратов. Эти дороги относятся ко второй и третьей категориям, а значит, платить придется только грузовому транспорту. Это общемировая практика внедрения. Платных дорог уже более 50 лет во всем мире используется. У нас в соседних странах, это в России, в Белоруссии, платные дороги существуют уже давно. Принцип довольно простой. Те дороги, по которым ездит большегрузный транспорт, изнашиваются быстрее. Вот за это и нужно платить. То есть средства пойдут на содержание и ремонт автодорог. Очень правильно, когда вводится платный режим на дорогах общего пользования, где ходят большие грузные машины. Особенно с открытием таможенного союза количество большегрузных машин увеличилось в нашей стране, именно в нашей области. Мы сами видим, что наши дороги разрушаются, и было бы хорошо, что какие-то дополнительные платы, взносы будут вкладываться именно в эту дорогу. На платных трассах проезд будет без остановок, и вроде бы все хорошо, если бы не одно «но». Один из жителей города, присутствующий на встрече, не из числа госслужащих, заявил, прежде чем брать плату за проезд, нужно создать условия. Здесь нет ни слова об удобстве и безопасности граждан, водителей, пассажиров. Здесь есть слово только «карать», «взимать» и «наказывать». К примеру, возьмем трассу Уральск-Саратов. Скажите, пожалуйста, я вот недавно проехал. Там дорога еще, как я понимаю, наверное, даже не принята. Яма на яме. Заплатка на заплатке. Это что, ваше качество? Это у вас стандарт Евро 5, что ли? За что хотите деньги взять? При этом нужно обратить внимание на то, сколько туалетов, эстакад и аварийных служб имеется вдоль трасс. У представителей «Казавтожол» нашлось, что ответить. Все вновь разрабатываемые проекты, все данные моменты учитываются. Есть такое понятие «межремонтные сроки». Дорог. Согласно ним подходит ремонт, разрабатывается новое ПСД, все эти нюансы туда включаются. Также при ПСД учитывается как мнение общественности. По всей видимости, несмотря на недостатки, платные дороги все равно сделают. Правда, сколько будет стоить 1 километр, пока не уточняется. Проект находится в уполномоченном государственном органе на согласовании. Но цена будет ниже по сравнению с другими странами. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. Такого снегопада давно не помнят здешние места. Эти строки из известной песни как нельзя лучше подходят для определения погоды за окном в Уральске. Местные коммунальщики проинформировали, что снег пошел сразу же после полуночи 25 ноября. На очистку улично-дорожной сети ночью направились 38 единиц специальной техники. Уборкой улиц от льда и снега занимаются сотрудники ТО «Жайыктазакала». Здесь отметили, что в первую очередь очищаются мосты, путепроводы и магистральные улицы. По ним проходят колонны спецтехники. В начале уборку от снега проводили рабочие ночной смены. С утра к работе присоединились дополнительные бригады. В данный момент работают 67 единиц спецтехники и 350 человек. Весь снег по городу вывозится по 4 полигонам. Специальным отведенным, а также до конца года мы, то есть компания «Жайыктазакала» планирует закупиться дополнительной тяжелой техникой, специальной техникой для вывоза снега, то есть дополнительный КАМАЗ, сельхозник, катапиллер, а также КДМ. Коммунальщики просят водителей не оставлять автомобили вдоль проезжей части. Это очень мешает снегоочистительной технике. Для устранения помех будут использоваться эвакуаторы. В ближайшие дни синоптики прогнозируют усиление снегопада. Поэтому коммунальщикам предстоит как минимум еще одна бессонная ночь. Роман Копняев, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, телеканал ТДК-42. Полицейские Западно-Казахстанской области усилили контроль за безопасностью дорожного движения. В областном центре и за его пределами блюстители правопорядка проводят рейды. В департаменте полиции сообщили, что сейчас в Казахстане идет оперативно-профилактическое мероприятие «Правопорядок». В его рамках уже выявлено 20 водителей, севших за руль в состоянии алкогольного опьянения.
Только за первый день оперативно-профилактического мероприятия «Правопорядок» было раскрыто 6 ранее совершенных преступлений. Задержано 16 человек за хранение незаконных предметов. Чаще всего ими оказывались ножи. Почти 500 западноказахстанцев допустили административные правонарушения. 126 водителей не соблюдали скоростной режим. Но самая главная опасность на дорогах исходит от водителей, севших за руль нетрезвыми, говорят полицейские. Было задержано порядка 20 водителей, которые находились в состоянии алкогольного опьянения. В связи с чем усиливаются меры дорожной безопасности, чтобы не допускать ДТП, так как у нас на сегодняшний день было зарегистрировано 102 факта водителями, которые находились в состоянии алкогольного опьянения, совершили дорожно-транспортное происшествие. Кроме того, у нас также были такие факты, как будучи уже лишенным человек садился в пьяном состоянии за руль и совершил ДТП. Таких фактов 14. С начала года. Чаще всего аварии на дорогах происходят из-за халатности и беспечности самих водителей. Не отстают от них и пешеходы. 51 человек был оштрафован за нарушение правил дорожного движения. Сами водители к полицейским рейдам относятся с пониманием. Правильно, пусть проверяют, ищут нарушителей. Когда они нарушают, потом это все приводит к каким-то трагедиям, да? Поэтому нужно соблюдать правила дорожного движения. Не зря же мы учимся на это. Итоги ОПМ «Правопорядок» подведут в конце ноября. Роман Копняев, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК 42. Пожар произошел в одной из квартир 5-го микрорайона города Актау. ЧП произошло 24 ноября около 9 часов вечера. В трехкомнатной квартире загорелись потолки и бытовая техника. В происшествии никто не пострадал. Об этом сообщили в пресс-службе департамента по чрезвычайным ситуациям Мангыстауской области. Пожар удалось ликвидировать через полчаса после возгорания. Труп направлен в морг СМЭ в город Уральска. Кроме того, назначено пожарно-техническое исследование. По данному факту начато досудебное расследование по статье 204 Уголовного кодекса Республики Казахстан. Более 1000 скотокрадов разоблачили по стране с начала года. В Актюбинской области 25 фактов краж скота полицейские пресекли за 5 дней оперативно-профилактического мероприятия «Скотокрад». При этом 13 преступлений удалось раскрыть по горячим следам. О том, как идет борьба со скотокрадством в регионе, расскажет Лейла Ауесова. Борьбу со скотокрадством ведут оперативно-поисковые группы. Полицейские устраивают рейды по скотным рынкам, местам забоя скота и его стихийной торговли. Проверяют автотранспорт на сельских дорогах. В этот раз обнаружили в багажнике автомобиля разделанные туши баранов и коров. Документов на груз у водителя нет. Выявлено 69 фактов перевозки скота и мясной продукции без соответствующих документов, где в отношении данных лиц будут применены административные воздействия по статье 46 Кодекса административных правонарушений Республики Казахстан. Как сообщили в пресс-службе департамента полиции, с начала года в регионе зарегистрировано 119 краж скота. Из них 53 факта раскрыли по горячим следам. Больше половины преступлений совершается из-за вольного выпаса скота, когда животные неделями и месяцами находятся в степи без присмотра. В целом, за последние 5 лет количество краж скота по стране снизилось на 42%. Если в 2015 году было зарегистрировано 8 тысяч таких преступлений, то в 2019 около 4,5. В этом году в Уголовный кодекс ввели отдельную статью «Скотокрадство», предусматривающую до 12 лет лишения свободы с конфискацией имущества. Ужесточение наказания и запрет на примирение сторон станут мощным барьером для хищения скота. Лейла Уэсова, Султан Сагимбаев, телеканал ТДК 42 из Актобе. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Смотрите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.